Биыл ұлттық бірыңғай тест тапсырушылар үшін жаңалық көп. Солардың бірі түлектердің бет әлпетін тану арқылы тұлғаны сәйкестендіру. Атап айтқанда, тестке кіру кезінде бет әлпетін тану алғаш рет Face ID көмегімен жүзеге асырылмақ. Бұдан бөлік тест тапсыру орындарында оқушылар үшін қарапайым калькуляторды қолдануға мүмкіндік. Ол да дұрыс шығар. Ал тестілеу уақыты 3 сағат 50 минуттан 4 сағатқа дейін ұзартылады. Биыл жалпы саны 131725 адам тест тапсырады. 20 маусымнан 5 шілдеге дейін санитарлық талаптарды қатаң сақтай отырып, 161 пункте өткізіледі. Елордадағы сол пункттердің біріне тілшіміз Азамат Әбілхайыр барып келген еді. Назар салайық. Елімізде коронавирустың өршуіне байланысты биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырудың барысы біршама өзгерді. Яғни, жас талапкер ғимаратқа кіргеннен бастап шыққанға дейін мына ережелерді білуі тиіс. Ол қандай ереже? Мына баррикадалық лентаның бойында 2 метр қашықтықты сақтап, талапкер қозғалмау керек. Содан кейін мына дезинфекциялық кешеннен өтеді. Жас түлек өзінің температурасын көлшетеді. Егер оның дене қызуы 37 градустан асқан жағдайда, ол аудиторияға кіргізілмейді. Және бетпердесі болуы міндетті. Мұндай жағдайда шағымданудың немесе ренжудің еш қажеті жоқ. Мұның барлығы қауіпсіздік үшін жасалып отыр. Метал іздегіш құрылғыдан өткенде осындай дыбыс шығып, қалтаңыздан ұялы телефон табылса, талапкердің үстінен акт толтырылады. Ол солай бір жылға дейін ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырудан шектетіледі. Талапкерлер тестілеу нәтижелерін сол күні тест тапсырған күні кешкі 6-дан кейін тест центр сайты арқылы өзінің рұқсат қағазындағы ИИН номер ИИН арқылы кіріп нәтижелерін біле алады. Ал апелляцияға беретін талапкерлер ертеңі тест өткенін ертеңіне сағат 1-ге дейін сол тест тапсырған ғимаратқа келіп, ғимаратқа өтініш бере алады. Яғни биылғы ерекшелік, мынау ерекшелік былтырға қарағанда апелляциямен тест биыл күнде өтеді. Күнде және апелляциямен тест бірге жүргізіледі. Дезинфекциялық кешеннен өттік, температурамызды өлшеттік, метал іздегіш құрылғымызды тексерттік. Содан соң мына арақашықтығы 2 метр болатын қызыл жолақ арқылы тәртіппен аудиторияға жас түлектер жолдартады. Аудиторияға кірер кезде түлектер енді өзімен бірге құжаттарын алып жүрудің қажеті жоқ. Мамандары мынандай бет әлпетті тексеру құрылғысы арқылы түлектерді тексере алады. Содан кейін қолымызды міндетті түрде залалсыздандырамыз. Алдымызда сынақ алады. Аудиторияға кірген соң талапкерлер 2 метр арақашықты сақтап шахмат үлгісімен отырады. Биыл уақыт саны 4 сағат болып өзгертілді. 11-ші сыныптың соңғы 90 бағдарламасында келген сұрақтар тапсырма болып келмейді. Жас түлек 2 сағат сайын бетпердесін ауыстырып отыруы міндетті. Және ата-ана өзінің баласының қалай тест тапсырып жатқанын онлайн бақылай алады. Егер ол қызының құқығы бұзылып, бақылаушы тараптан қандай да бір тәртіпсіздік орын алса, шағымдануына толық құқығы бар. Азамат Әбілхайыр, Нұрғали Мамырбаев, қорытынды жаңалықтар.